Динара Адам мен Дастан Оразбековтың жобасы Туркис тобы жаңа бейнебаянның түсірілімін бастап кетті. Видео туынды мамасының баласы деп аталатын әзіл шын аралас әнге түсірілді. Бейнебаян 21 ғасырда өзекті болған ерке тотай мінезді жігіттер туралы тақырыпты қозғайды. Заманымызда мамаларының балалары көбейіп кеткен екен, соларға бір арнап ән шығарайық деген бір ойымыз келіп, осылай бір бейнебаян түсіріп жатыр. Мамаларының қойнынан шыға алмайтын, осы мамаларының айтқанын тыңдап, айтқанынсыз жүре алмайтын, рұқсаттарынсыз жүре алмайтын балаларға бір арнап, осылай соларға арнаған өлеңіміз ғой, бейнебаянымызбен. Жаңа видео туындыны түсіруге украиндық режиссер Радислав Лукин шақырылды. Ол кадрды жандандыра түсетін элементтерді қолданамын деп сендірді. Есть фишки, конечно же, в работе. Әрине, видео туындының өз ерекшеліктері болады. Мен фэшн оқиғаларды іске асыруды ұнатамын. Яғни гламурды журналдардағы суреттердегі әдемі кескіндерге видеода жан бітіруге тырысамын. Қой жеткендер жаңа бейнебаянды көрермендер назарына наурыздың ортасында ұсынбақ. Аталған айдың аяғында Туркис тобы тағы 2 бейнебаянның тұсаукесерін Баку қаласында өткізбек. Онымен қоса азербайжандық продюсерлер де әншілерге бірнеше хит әндер жазып жатқан көрінеді.